Kurmangaz Audandağı Smağul Köşekbaev atındağı Mädeniyet Üyinde Audan Akımı Marat Murziyev el ağalarının basın kosta. Keleli kezesude ötkir meseleler de kauzaldı. Tolıraq tilşi tarqatat. Жарты жыл бұрын қызметке кіріскен аудан әкімі тұңғыш рет сала ардагерлерінің ауылдық округтердегі ардагерлер кеңесінің төрағаларымен жиын өткізді. Басқосуда әр өңірде шешімін таппай тұрған мәселелер ортаға салынды. Мәселен, Байда округінен келген ардагер округ атының тарихына тереңдеп, Бөкейхан деп өзгертпеуін сұрады. Тиісінше ауыл атына Бөкейхан есімі беріліп, округ Байда болып қалсын деген ұсынысын айтты. Бұл тұрғыда аудан басшысы округке жаңа атау беру облыс көлемінде аномастикалық комиссия Мәслихаттың депутаттары арқылы тек қаржы мәселесін бөлу арқылы сол сос. Енді ол мәселе жөнінде облыстық мәслихаттың депутаты Мәуке Мырзада ниетті білдіріп отыр, ниетін тек қана деу керек деді. Неге созылып кеткенін жаңа талап бойынша айтып кетейін. Кезінде жобалық сметалық құжаттамаларды бастаған кезде үлкен 400-дік орындық жасалған мәдениет үйі. Одан кейін оған сараптама берілмегесін, дұрыс он қорытынды берілмегесін, жаңадан жасауға мәжбүр болды. Қазір бітті, өзіңіз айтқандай, осы мәселені келесі жылы ауыл ел бесігі бағдарламасында, немесе басқа мемлекеттік бағдарламасының аясында Жиында Еңбекші ауылынан келген ардагерлер кеңесінің төрағасы да 2011 жылдан бері қозғалған ауыл ішілік 10 шақырымдық жолдың шешімі табылса деген орамды ойын ортаға салды. Ардагерлер өз тарапынан демалыс орындарына жолдама беру қарастырылса деген пікір білдірді. Сондай-ақ қараусыз қалған шипажайдың мүшкіл жағдайы, жаяу жүргіншілер жолының тарлығы, бірқатар мектептердің басшысыз тұрғанына да сала ардагерлері алаңдаушылық танытты. Бұл кездесуде ардагерлер өздерінің ауылдарындағы жаңағы қажетті ойда жүрген мәселелерін ортаға салып, әкімнің осы уақытқа аралықтағы атқарған жұмысына ризашылықтарын білдіріп, өздерінің сұрақтарын қойып, кең бір сұхбаттасу, пікір алысу болып. Бұл әсіресе аудан орталығындағы мүгедектігі бар балалардың емдеу орталығы бар жаңағы. Осының жанынан ардагерлерге де жаңағы кейбір буын ауруларына тағы да басқа жаңа белдің құяңдары сондай аурулардың емдеуге бөлім ашылса деген бір тілектері болды. Сонымен қатар жаңағы ауданның ауылдық округі, мына Еңбекші ауылдық округінде ауыл ішілік жолдарды жалғастырса деді. Оғанда жаңағы осындай сұрақтарға тұшымды жауап берілді. Барлық ауылдық округтердің ой пікір қозғаған ардагерлердің бәрі де қанағаттанарлық жауабын алды. Шара соңында аудан әкімі Республикалық ардагерлер ұйымына Бақтығожа Ізмұхамбетов төрағалыққа келгелі оң бастамалардың қолға алынып жатқанын тілге тиек етті. Сондай-ақ аудан үлкендеріне мерекелік құттықтау хаттарымен естелік сыйлықтар табыс етті.